Лучший результат сегодняшнего дня. И им сегодня является команда Восточно-Казахстанской области. Шығыс Қазақстан облысы. Шығыс Қазақстан облысы. Алланың қалауымен бірінші болып жатыр екенбіз. Енді Алла тағала соны ақырғы күні осы нәтижені болуға нәсіп етсін бізге. Сол емес па, Аман аға? Ассалаумағалейкум, ағайындар! Ал енді мен Негізі көтеріп жібересіз ба шапканы? Осы Кепкаңызды көтеріп. Осы Маңдайыңызды жарқыратып бір сөйлемейсіз бе? Осы командада болғаннан кейін мен осы Ұлы дала жорығына 2022-де болдым, 23-те болған жоқпын. Биыл енді мына Шығыс Қазақстанмен бірге осы Ұлы дала жорығына қатыстық. Міне, бүгін бірінші рет, бірінші күн ғой, бірінші болып келдік Алланың қалауыменен. Енді бұл жерде аттың жағдайына қарап жүріп келе жатырмыз. Бір қатты бір жүрісте болған жоқ, қарқында болған жоқ енді. Осымен бірінші күнді қорытындыладық. Бірінші кезең бойынша.